Ал жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында 721 адам жұмыспен қамтылды. Оның 60-ға жуығы Петропавлда салынып жатқан жаңа трактор зауытында еңбек етіп келеді. Бағдарлама қатысушыларымен әріптесім Аманжол Нұртазин тілдесіп қайтты. Арман Шәріпов төтенше жағдайдың салдарын сезінген жандардың бірі. Тұрақты еңбекақысынан айырылған азамат бірден жұмыспен қамту орталығына жүгінген. Қуанышына орай жанына жақын әрі жалақысы жоғары табыс көзі табылды. Қазір Арман Петропавлда жаңа трактор зауытын тұрғызуға атсалысып жатыр. Төтенше жағдайдан кейін жұмыстан айырылып, мұнда центр заңдысқа келдім. Центр заңдысты мұнда жерді. Сол елден бері мұнда істеп отырым. Жұмыс жақсы, айлығы да онда. Жаңа трактор зауытының құрылыс алаңы 42 000 шаршы метрден асады. Мұндағы жұмыс таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін жалғасады. Барлығы 80-ден астам адам жұмылдырылған. Оның 60-қа жуығы жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында екі қолға бір күрек тапқан. Жыл басынан бері жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 75 жоба жүзеге асырылды. Бұл мақсатқа 16 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Қазіргі таңда әлі де кадр тапшылығы байқалады. Қаланың құрылыс алаңдарында құрылысшы мамандар қажет. Орта кәсіби және жоғары білімі бар азаматтар жұмысқа тартылады. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы қаламызда ойдағыдай жүзеге асырылып келеді. Жалпы жыл басынан бері бұл жоба аясында Петропавлда 721 азамат жұмыспен қамтылды. Аманжол Нұртазин, Райымбек Бигужаев, жаңалықтар қызметі.